Орман жануарлары. Түлкі, аю, қоян, елік, бұғы, тиін, үкі, кірпі, қасқыр, борсық, енот, құндыз, қабан, бақа, ұлу, тоқылдақ, орман тышқаны.